Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Гүлнұр Жакен. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Мас күйінде көлігімен 26 жастағы қызды қағып, мерт қылған аудандық полиция басшысының орынбасары 2 айға тұтқынға алынды. Жаңарқа ауданында өрт шығып, салдарынан 2 адам қаза тапты. Шаһарымызда тұтас бір көше ыстық сусыз отыр. Қаламыздың автовокзалы қоқыстың астында қалып барады. Жергілікті тұрғындар шаһарымыздың көркін келтіріп тұрған маңызды нысанның тазалығы назардан тыс қалғанына наразы. Жаз мезгілінде жағымсыз иіспен қоқыстың орналуы қала қонақтары мен жолаушыларға қолайсыз жағдай туғызып отыр, дейді жұрт. Қаланың қақ ортасында қалааралық автобус бекеттерінің қоқыс алаңына айналуына жақын қалды. Өйткені көшедегі тұрмыстық қалдықтардың жиналмағанына біраз уақыт болыпты. Ал қоқыстың қолқа қабатын иісі алыстан байқалады. Вокзал – это лицо города. Вокзал қаламдың келбеті. Мындай қоқыстың арасында басқа жақтан келетін қонақтарымызды күтіп аламыз. Бұл деген ұят шаруа емес пе? Мен осы жақын маңда тұрамын. Жаз бойы осы қоқыстың иісімен демаламын. Аяқ басарға жер жоқ. Мынау не сұмдық? Осы мәселені реттейтін жауапты ұйымдарымыз қайда қарап отыр? Қала тұрғындары тау болып үйілген күл қоқыс жолаушылардың емін-еркін жүруіне де кедергі тудырып отыр. Қолаңса иісінен әбден шаршаған қала тұрғындары денсаулығымызға зиян келтіреді, дейді. Бұл жақсы емес әрине, қала орталығы болғандықтан көркі де соған сай болу керек. Бұл жағдайдың орын алуына адамдар кінәлі. Тұрғындар да, жолаушылар да мәдениеттен жұрдай. Үйде жүргенде осылай шашып төгіп жүрмейміз ғой. Бұл деген қоғамдық жер. Біз өз-өзімізге жасап отырмыз. Денсаулыққа да зиян екенін біле тұра, мындай әрекетіміз дұрыс емес. Қоқыс сасып естенеді, жан-жаққа да қарау керек. Ал қаланың тазалығын назарға ұстаған санитарлық эпидемиологиялық станциясы елбасының жариялаған мораторийіне байланысты 2015 жылға дейін тексеріс жүргізуге құқығымыз жоқ деп ақталды. Бүгінгі күнде президент Республика Қазақстан, Қазақстан президентінің жарлығы бойынша 705-57 номер 27 наурызда 2014 жылы шыққан кәсіпкерлік қызметтерді жүзуге асыруды Қазақстан Республика бойынша олардың жұмыстарын жақсарту үшін бізге 2 сәуірдің 14 жылынан 2015 1 қаңтарына дейін мораторий жарияланып, жеке меншік кәсіпкерлер, шағын және орта бизнестерді тексеруге рұқсат жоқ. Осылайша қаладағы маңызды мәселені қыңқ етпеген сес мамандары қоқысты кім және қашан жинайтынын нақты айтпады. Айман Сағатайдың жақан Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мас күйінде көлігімен 26 жастағы қызды қағып, мерт қылған аудандық полиция басшысының орынбасары 2 айға тұтқынға алынды. Сонымен бірге Жансерік Дәулетбеков ішкі істер органдарынан қуылып, тағы бірнеше басшы лауазымдарынан босатылды. Еске сала кетейік, Топар елді мекенінен демалыстан қызметтік көлікпен келе жатқан қарағандылық тәртіп сақшысы апат орын алысымен оқиға орнынан табанын жалтыратқан еді. Кейіннен Нива маркалы қызметтік көлікті заңсыз иеленген тәртіп сақшысы Қарағандының оңтүстік шығыс полиция бөлімі бастығының орынбасары Жансерік Дәуренбеков екені белгілі болды. Мас күйінде көлікті басқарған 30 жастағы полиция қызметкері шет аудандағы Нұраталды ауылы әкімінің ұлы, облыстық ішкі істер департаменті бастығының орынбасары Болат Ахимбековтің туған жиен екені анықталды. 26 жастағы әйелдің өмірін қиғаны былай тұрсын, қашып кетпек болған тәртіп сақшысы қызметінен босатылып, жақында 2 айға түрмеге қамауға алынды. Сонымен бірге жол көлік оқиғадан кейін тағы бірнеше бөлім жетекшілері өз лауазымдарынан тайып тұрды. 26 жасар қыз баланың өліміне әкеп соқтырған жол көлік оқиғасын жасаған полиция қызметкері облыстық ішкі істер департаменті тәртіптік комиссияның шешімімен ішкі істер органынан шығарылды. Бірқатар басшылар атқарып отырған лауазымнан босатылды. Жаңарқа ауданында өрт шығып, салдарынан 2 адам қаза тапты. Аудан орталығынан 13 шақырым жерде орналасқан Рай селолық округінен басталған қызыл өрт бірнеше шаруа қожалықтарының шабындықтарын күлге айналдырған. Тілсіз жауды жоюға 72 адам жұмылдырса да, аумағы 2 гектар жерге орнаған өрт тек 15 сағаттың ішінде ауыздықталған. Аталмыш ауданда бірнеше жекелеген шаруа қожалықтар бар. Сондықтан болар өртті сөндіруге ауыл тұрғындары бір кісідей атсалысыпты. Тілсіз жауды сөндірмек болған Мақсат шаруа қожалығының 37 жасар иесі түтінге тұншығып, ауруханаға жетпей көз жұмса, Фархат шаруа қожалығының 57 жасар жұмыскерінің өлі денесі келесі күні өрт сөндіріліп біткен соң ғана табылған. Тағы да 2 адам қызыл өрттен түрлі деңгейдегі күйіктер алып, тез арада жақын маңдағы ауруханаға жеткізілген. Қызыл өрттің шығуына басты себеп әлі анықталмаған көрінеді.
келді. Багдануров есімді 1927-шілін туған азаматтың мәйтін өтсіндіршілі тауып алды. Қазіргі таңда өрттің шығуы себебі анықталу үстінде, ал қалған зардап шеккен адамдар Жаңарқа ауданына тиесілі Атасу кентіндегі ауруханада бір адам, сондай-ақ Қарағанды облыстық Атқожанов атындағы ауруханада бір адам қазіргі таңда емделу үстінде. Олардың жағдайы қанағаттанарлық жағдайда деп айтуымызға болады. Шахарымызда тұтас бір көше ыстық сусыз отыр. Қаланың қақ ортасында тұрып ыстық суға зар болған жұртшылық бүгін шу шығарды. Сөздерінше жылдағы жөндеу жұмыстары үшін тоқтатылатын ыстық су жаз бойы болмайды. Шенеуніктердің табалдырығын 3 айдан бері тоздырған халықтың ашуы бүгінде қара қазандай. Осыдан жарты ғасыр бұрын республика көшесінде салынған бұл үйдегі тұрғындардың дені қарттар. Ыстық су тоқтағалы шәйнекке су ыстып, шомылуға мәжбір. Кейбірі тоққа шығын болмасын деп тіпті суық суға жуынады екен. Балаларға су ыстамыз, солай жуынамыз. Вонючая, и сосын, қалай деп айтам, гряз, кір, қап қара. Вот, больше жіберсең, одан сайын көбейет қара. А жібермесең, вообще. Ақырғы жылдары ыстық су дегенді көрмейміз. Ана кранды бұрап ағызамыз, ағызғанда ойлаймыз енді қазір біраз ағызғаннан кейін ыстық су келетін шығар деп келмей. 10 минут ағызамыз, 15 минут ағызамыз енді ана шөтшік айналып жатады ғой. Одан ақша кетіп жатады. Холодная. Вода грязная, горячая, всегда грязная, желтая вода идет, вонючая. Ең сұрақысы сапсары әрі мұздай суды есептеп жіберілетін түбердек ай сайын уақытында есіктелініп тұрады дейді ашынған жұрт. Осы күнге дейін теплотранзит компаниясынан мардымды жауап алмаған тұрғындар тымғырығанда суға төленетін ақшаның көлемін азайтуларын сұрайды. Білмеймін, өзі рас нешін төлеп жатқанын өзім білмеймін, қағаз келеді, соған төлеймін болды, білмеймін. Ал өз кезегінде жұртшылықтың мәселесін шешуге шырпыр боп жүрген Сарыарқа пәтер иелер кооперативі бәргінаны компания өкілдеріне асырды. Құбырлар қапталмаған. Бұл жөнінде талай әкімшілікпен теплотранзиттің табылдырығын тоздырдым. Жылу кетеді. Өйткені құбыр қапталмаған. Қазір суық мысалы. Бар қаланы сумен қамтамасыз етіп отырған теплотранзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бұл мәселені алғаш естіген кейіп танытты. Айтуларынша, егер олар суды көбірек ағызып қойса, су жылыдымыз. Бірақ ол үшін есептегіш құрылғының ақшасы қалтаны қағып кететін ескермеді де. Бүгінгі таңда есептегіш құрылғылары орнатылған құбырлардағы жылу ұсымайды. Өйткені тұрғындар ақшасын үнемдеп көп уақыт ағызып қоймайды. Негізі бұрынғыдай мөлшерден көп ағызса, онда ыстық су келеді. Сөйтіп осымен 3 жыл қатарынан ыстық сусыз отырған тұрғындардың суық сулары қашан қайнайтынын сумен қамтамасыз етіп отырған мекеме басшылары тағы да дөп басып айтпады. Сондықтан қырқына шыдаған жұртшылықтың енді суды қайнатып жүруден басқа амалдары жоқ. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс арнамыздан ажырамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный.
Хабарымызды жалғастырамыз. Астанада Экспо 2017 жаһандық көрмесінің өтуіне 3 жылдай уақыт бар. Соған дайындық ретінде Экспо 2017 көрмесін өткізу идеясына қаламыздың белсенді мектептері ерекше құлшыныспен қолдау білдіруде. Қаламыздың үздік 11 мектебі ұсынған жобаларды қала әкімдігінің басшылары тамашалап, оң бағаларын беріп жатты. Экспо 2017 көрмесін өткізу үшін еліміз 1,5 миллиард доллар ақша жұмсамақ. Қомақты қаржы мемлекет қазынасынан және жекеменшік инвестициялар есебінен құралады. Экономикалық жағынан пайдалы болмаса да жоба Қазақстанның шет мемлекеттермен саяси әлеуметтік интеграциясын арттырып, туризм саласының тасын өрге өрлетуге септігін тигізеді дейді мамандар. Сарыарқа дарыны шапағат көрмесінің жеңімпаз атанып үлгерген нөмір 68 мектеп ұжымы көрмеге техника құралдарын ұсынуды жөн көріпті. Келешекте біз 2017-ге дейін тағы да осылай мектеп ішіндегі көрмелерді әрі қарай жалғастырмақпыз. Бұған болашақ энергетика тақырыбында оқушыларға патриоттық тәрбие беріп, олардың шығармашылықтарын әрі қарай жалғастырмақ ойымыз. Экспо 2017 көрмесі дүниенің төрт тарабына Қазақстан туралы оның халқымен салт-дәстүрі, тарихы мен мәдениетін насихаттауға басты тетік болып отыр. Көрмені тамашалауға әлемнің 100-ден астам елінен 5 миллион адам келеді деп күтілуде. Қаламызда халықаралық көрмеге қолдау білдіріп отырған білім басқармасы мамандары 2017 жылға дейін осындай шаралардың қарасы көбейіп, таланттылар қатары арта түсетінін жеткізді. Олар ең үздік жобалары 101-ші лицей республикалық деңгейде дипломдарға ие болған. Осы жұмысты әрі қарай жалғастырмақпыз және де болашақта халықаралық Экспо 2017 жылға көрмесін дайындық шеңберінде дайындаламыз. Барлық жобалар шынайы ұлттық бейінде қалыптасып, өз ерекшеліктерімен әртүрлі деңгейде сипатталып жатты. Осындай шаралар оқушыларды өнерге баулып, шеберліктерін арттыруға да септігі тимек дейді мамандар. Мақсат Бесенаев, Төлеген Рашетов, Асылхан Амантаев, 1-ші Қараған телеарнасы. Қарағандыдағы жұлдыздар аллеясында өнер жұлдыздар қатарына Ескендір Хасанғалиевтің де ескерткіш белгісі орнатылды. Аллея бүгінде 2007 жылдан бері бірнеше өнер адамдарының есімдерімен толысқан. Дәстүрлі шара облыс әкімшілігінің белгілі өнерпаздардың қатысуымен өтті. Аталмыш шара қаламыздағы кеншілер сарайында басталды. Онда белгілі әншілер мен қатар Қазақстанның халық әртісі, әнші-композитор Ескендір Хасанғалиев те өз әндерін нақышына келтіре орындап, көрерменнің қошеметіне бөленді. 55 жылдан бері туған елін әнмен тербеп келе жатқан Хасанғалиевтің шығармаларын өз баласы Біржан да қосыла шырқап, әкесінің қуанышын бөлісті. Атаулы кеште облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков мерекенің иесін құттықтап сөз сөйледі. Ескендір Хасанғалиевтің атаулы белгісін біздің қалада ашуы қарағандылықтардың әйгілі әншіге деген махаббатының көрінісі, оның отандық өнерді дамытуға қосқан үлесіне деген құрметі. Туған жұртының жүрегін әдемі ау, асыл арман, өмірімнің жазы сияқты өлеңдермен жауласа, ал халқымыздың әнұран іспетті атамекен әні шетелдерде де айтылып жүр. Қазақ өнерінің ақсақалы батыс өңірінде туғанымен, Қарағандымен өмірі біте қайнасып кеткен, кеншілер қаласында еңбек еткен, осы шаһарда өмірлік жарымен табысқан, Ақтоғайдағы тоқырауын толқындары, Жезқазғандағы Ұлытау, облыстық филармонияның ансамбльдерін құруға атсалысқан. Жылды құтты болсын! Бәріміз де соған ризашылығымызды білдіріп, өзіміздің әндерімізді шырқайтын боламыз, Құдай қаласа. Рахмет айтамын. Кеншілер сарайының алдындағы жұлдыздар аллеясына тас тұр алғаш рет әйгілі әнші Бибігүл Төлегеноваға қойылып, Роза Ырымбаева, Дос Мұқасан ансамблі мен Қайрат Бай осымтарымен жалғасқан. Енді олардың қатарына қазақ эстрадасында өзіндік қолтаңбасын қалдырған Ескендір Хасанғалиевтің де есімі алтын әріппен жазылды. Әнші-композитор өзінің өнеріне арналған белгіні салтанатты түрде ашты. Ән кеші даладағы сахнада жалғасты. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Османов, 1-ші Қараған телеарнасы. Облыстық мәслихат депутаттары сала басшыларының бюджеттік есебін тыңдады. Бюджет және қаржы жөніндегі тұрақты комиссиясының отырысында Шахтинск қаласының Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен аймақ әкімдігі қызметкерлеріне жұмсалатын қаражат туралы сөз қозғалды. Сонымен қатар облыстық тексеру комиссиясының ұсыныстарын депутаттар талқылап, тиісті шешімдер қабылдады. Шахтинск қаласына 2013 жылы 877 миллион теңгеден астам, 2014 жылы 2 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Қаланы дамытуға инвестицияға 4 миллиард теңге қарастырылған, 8 миллион жуық теңгеге инфрақұрылыстар жасалып, кеншілер күніне дейін жүргізіледі. Биылғы жылы 50 адамға жұмыс орны ашылмақ. Қаланың жалпы инфрақұрылымы 2015 жылы аяқталуы тиіс.
Қандай кәсіпкерлер болса да жақсы идеяларын жүзеге асыру үшін қаржы керек. Сондықтан кәсібін жаңа бастағандарға жұмысын жүргізуге грантқа 3 миллион теңгеден 12 миллион бөліп отырмыз. Оларға жұмысын жүргізуге тым көп те аз да емес. Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына мемлекеттен 1 миллиард 200 миллион теңгенің айналасына қаржы бөлінген. Жалпы мемлекеттік сатылым 42 айында өткізілмек. 1 миллиард теңгеге ауыл шаруашылық өнімдерін облыс қорына сатып алу жоспарлануда. Былтырғы жылы қордағы азық-түлік жеке меншік қоймаларда сақталғандықтан 400 миллион теңге шығын шыққан. Биыл мемлекеттік қоймада сақталатындықтан соншама қаржы үнемделмек. Бүгінгі күні 1000 тонна картоп облыстың қорында сақталған. Енді тағы да 1000 тонна картоп және азық-түліктерді арзан бағамен сатып алуға шаруашылықтармен келісім шарт жасалған. Мысалы, картоптың килограмын 35 теңгеден аламыз, біз ешқандай ұтылмаймыз. Депутаттар мемлекеттік гранттың кәсіпкерлерге тегін берілуіне қарсы болды. Олардың кәсібін дөңгелетіп, елімізге пайда түсіру екіталай. Сондай-ақ жұмыспен қамту бағдарламасымен жұмысқа тұрып кетіп жатқандар да шамалы. Көбісі басқа мамандықтарға ауысып кетеді екен. Ал облыс әкімшілік аппаратының өзіне жүріп тұруға бөлінген қаржы да есепсіз жұмсалған. Келешекте есепшілерге қатаң талап қойылу қажет. Оған қоса мемлекеттен кәсіпкерлерге бөлінетін қаржыны тек өнім өндіре алатын кәсіпкерлерге бөлу керектігі де қарастырылды. Тұрақты комиссия мүшелері сала басшыларының жұмыстарына түзету енгізіп, арнайы шешім қабылдады. Келесі жолғы жиында көтерілген мәселенің барлығы ескерілуі тиіс. Жаңабек Нарып, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Шаһарымыздағы 77-ші мектептің ұйымдастыруымен мектепке жол атты қайырымдылық акциясы өтті. Қазмаргенез өнеркәсібі осы мектептің жағдайы нашар отбасыларынан шыққан 3 оқушысын керекті құрал-жабдықтармен қамтамасыз етіп, алдағы оқу жылындағы дайындықтарына қол ұшын созды. Мектеп басшылығы игі шараны жыл сайын ұйымдастырып, оқушыларға қуаныш сыйлап келеді. Былтырғы жылы 1-ші сынып оқушыларын керекті құрал-жабдықтармен қамтамасыз еткен олар, биыл 3-ші 4-ші сынып оқушыларын мектепке дайындаған. Сонымен қатар қазіргі уақытта жағдайы нашар және көп балалы отбасылардың балаларын оқулықтармен қамтамасыз ету көзделуде. Мектеп жолы акцияға соң енді осындай кішкене көмектесіп біздің организация балаларға керек заттарын әкеліп отырмыз. 1 сентябрьге 42-ке. Раушан Сайлаубек қызы 5 баланың анасы. 3 бүлдіршіні осы 77-ші мектепте тәлім алады. Жыл сайын оқу маусымы басталғанда қаржы таппай әбігерге түсетінін жасырмаған әйел игі акцияны ұйымдастырушыларға дән риза. Мен көп балалы отбасынан болам, көп балалы анамын. Мына мектеп ұжымына мектепке жол бағдарламасының ұжымына көп алғысымызды білдіреміз. Біз сияқты көп балалы отбасыларына бұл кісілердің көмектескендері үлкен көмек. Сол алғысымызды білдіреміз. Қаламыздағы 77-ші мектептің ұжымы мектепке жол атты қайырымдылық акциясын 42-тің 10-ына дейін жалғастырмақ. Оқу орны бұл шараға өзге де мекемелерді тартуды жоспарлап отыр. Талғат Қалиұлы, Олжас Қаббасов, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Шығыс Қазақстан облысында қазақ күресінен Манарбек Таутановты еске алуға арналған республикалық турнирдан Қарағанды облысының палуандары олжалы оралды. Командалық белдесуде жерлестеріміз қола медальға қол жеткізсе, жекелей сында 90 келідегі Бекзат Ахметбеков пен 70 келідегі Қайрат Ағыбаевтар алтын жүлдені қанжығаларына байлады. Сонымен қатар Медет Исин мен Едіге Сыздықов қола медальдің иегері атанды. Шығыс Қазақстан облысының Қарауыл кентінде өткен ел кубогына қазақ күресінің мықтыларының барлығы дерлік жиналған. Биылғы Қазақстан барысы Айбек Нұғманов және Азия чемпионы Бекзат Ахметбековтар доданың көркін қыздыра түсті. Кеншілер шаһарының өкілдері де бақтарын сынап, 2 алтын жүлдені қанжығаларына байлады. Ал біраз турнирлардың биігінен көрініп жүрген Қайрат Ағыбаев 70 келіде Қарағанды қоржынына 1-ші алтын жүлдені сыйлады. Осы жақында Шығыс Қазақстан облысына барып келдік. Сол жақта қазақ күресінен Қазақстан кубогы өтті, Манарбек Таутанов атындағы. Сол жаққа барып 70 килограмда 1-ші орын ие болдым. Неше белдесу? 5 белдесу жасап, 5-ында таза жеңіске жеттім. 90 келіде бірнеше дүркін ел чемпионы, Азия біріншіліктерінің алтын жүлдегері Бекзат Ахметбеков қарсыластарының барлығын айқын басымдықпен жеңіп, алдағы уақытта өтетін Евразия барысына жолдаманы ұтып алды. Мен өзім екінші күні жекелей салмақта 90 килограмм салмақта күресіп, өз салмағымда 1-ші орын алдым. Енді бұйыртып алла жазса, алдағы ағайлардың шешімі бойынша Евразия барысында ел намысын қорғаймын деген үміттемін. Ал жеңіл салмақта өнер көрсеткен Медет Исин мен Едіге Сыздықовтар 3-ші орынға жайғасты. Командалық жарыста бозкілем иелері Шығыс Қазақстанға жол берген Қарағанды облысы құрама командасы қола жүлдені қанағат тұтуға мәжбүр болды. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.